Эко-бизнес-лап әлеметтік жобасының екінші маусымы қорытындыланды. Жастарды экологиялық бизнеске бейімдейтін байқауға барлығы 300 өтінім түскен. Олардың арасынан іріктеліп алынған 40 жобаның 32-сі ақтық сынға дейін барып, қазылар алқасына бизнес идея ұсынды. Нәтижесінде 9 жоба үздік деп танылды. Оларға кәсібін ашуға грант берілді. Жобаға қатысқан жастар бірнеше ай бойы арнайы оқудан өтіп, онлайн сессиялар мен тренинг кездесулерге қатысты. Эко-бизнес-лаб 3 будет в следующем году. Эко-бизнес-лаб 3 келесі жылы өтет. Жоба сәтті жүргізіліп жатыр деуге толық негіз бар. Қазірдің өзінде жемісті бизнес-идеяларды көріп отырмыз. Түптің түбінде бұл жобалар кәсіптің көкжиегін кеңейтуге ғана емес, экологияда оң өзгерістер әкелуге де сеп береді деген сенімдеміз.